আলহামদুলিল্লাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহি আম্মা বাদ। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। কিশে мен уағызда бір сахаба кісінің есімінен айта алмай тоқтап қалған ем ғой, есіме түспеді. Ол кісінің есімі сол Хариса ибн Нуман Әл-Хазраджи Әл-Ансари сахаба кісі. Ол кісіні мен сол есімінде аздап жаңылыстым. Сол ол кісінің аты Хариса ибн Нуман деген кісі екен. Бүгінгі бауырлар бір қозғап кететін мәселе ол Құран мәселесі. Құран оқымайтын мұсылман жоқ қой негізі. Негізі Құран оқымайтын намазхан адам жоқ. Ең оқитын көп сүреңіз қай сүре? Фатиха ма? Жоқ, Ясинді көп оқисыз ба? Фатиха, бәрекелді. Дұрыс айтасыздар бауырлар, Фатиха сүресі. Енді оның аудармасында көп оқығансыздар, аудармасында білесіздер көпшілігіңіз. Бірақ бауырлар, бауырымыз айтқанда Ясин сүресінде бір әсем аят келеді. Бұл Құран لِيُنذِرَ مَن كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ деген әдемі бір аят бар. Мына бір Құран бұл тірі болған адамдарды ескерту үшін келген зат дейді. Біз өлілерімізге оқимыз. Одан мақсат сол оқыған Құраннан сауап алып, сол дүниеден өткендерге бағыштау мақсатында. Соларға қайырлы дұға қылу мақсатында еді. Ал негізі Құран-ы Карим оның ішіндегі айтылған сөздердің барлығы сіз бен бізге амал үшін. Сіз бен бізге соған жараса іс-әрекет жасауымыз үшін келген нәрсе. Енді күніге Фатиха сүресін оқисыз. Бірақ әлбетте адам болғаннан кейін сол Фатиха сүресін ешқандай көңіл тоқтатпай, мағынасына қарамай оқып кетеміз. Бір жерде де әлхамдыны оқы десе оқи саламыз, оның түбіне бойлап жетпейміз. Мысал айтайық, сізге бір кісі, сізді жақсы көретін бір кісі хат жазса, өте сыйлы адам болса, бір кісі келіп қолыңызға беріп кетті де, мынау ана пәленше деген кісінің хаты деді. Сол хатты алып, болды Құда қаласа деп қалтаңызға сала саласыз ба? Сөйтіп ары қарай жұмысыңыз жасай бересіз ба? Айтыңызшы. Жоқ. Ана жерде не болса да соны ашып оқисыз. Егер де сол кісі өте қадірлі адам болса, онда одан да қатты асығып оқисыз. Енді қарапайым мысал, бір ауылда болсаңыз, сол ауылдың директоры, председателі ма, директоры ма, кім болады енді, ауылдың әкімі сізге хат жазса. Ауыл емес, ауданның әкімі ше, қаланың әкімі ше. Жоқ, жарайды, сізге облыс әкімінен бір кісі келіп хат беріп кетсе қолыңызға. Облыс әкімі емес, президенттен хат беріп кетсе ше қолыңызға. Қоя тұрайық енді деп қалтаңызды сап қойып тыныш жүресіз ба? Жоқ. Сол жерде бүкіл жұмысыңызды тоқтатып, бірінші соны оқисыз. Бауырлар, сіз бен бізге бүкіл әлемнің патшасы. Сіз бен бізді жоқ қылған, жоқтан бар қылған. Сіз бен бізді жоқтан бар қылған. Бүкіл әлемді бол деген бір ауыз сөзбен болдырған. Ұлы, аса мейірімді, құдіретіне шек жоқ. Сондай ұлы зат хат жазса, Алла Тағала хат жазса, соны оқымаймыз. Сол хатты оқымаймыз. Оған ойланып бойламаймыз. Бізге Алла Тағала Раббым не дегісі келген екен? Бір ауыз сөз болса, мысалы сізге бір адам хат жазса, сол бір ауыз сөзді түсіну үшін өзіңіз түсінбесеңіз түсінетін адамға барасыз ғой. Мында не дегісі келді, айтыңыздаршы маған. Бұл маңызды маған, маңызды деп қояр да қоймай іздейтін едің соның аударатын адамды. Жоқ,
Араб тілін білмейміз ғой дейміз де оқымай қоя саламыз. Немесе арабшасынан оқыса құрмет те қылмаймыз. Мында имамдар Құран оқиды. Намаз біткен соң. Сол Құран оқып отқанда кейбір адамдарға қарайсыз. Үстін қағып отырады. Немесе аяқ киімін киіп жатады. Менің Раббымның сөзі оқылып жатыр деп біреу өзінің құл екендігін со жерде білдірмейді. Құл екендігін. Имам Малик рахматуллаһи алейх хадис жаттайды. Әдетінше пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның мешітінде раудада отырып алып хадис айтады екен. Қыблаға қарап отырып. Сол жерде егер бір адам қимылдаса, пайғамбардың алдында отырғандай отырмадың деп шығарып жібереді екен. Хадисті. Мен пайғамбарымыздың хадисін айтамын деп арнайы әдемі киімін киіп, әтір жағып, дәрет алып кеп отырады. Сөйтіп пайғамбарымыздың хадисін бір ме бір айтады екен. Егер кім де кім со жерде денесін қасып, жан жағына алаңдап отырса, шығар жібереді дейді. Сенің пайғамбарға деген мынадай құрметің осы болса, сенің мұл сөзді тыңдаудың қажеті жоқ саған дейді екен. Бауырлар, бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сөзі айтылып жатқан. Ал Алланың сөзінің алдында қандай боламыз, бауырлар? Қандай болуымыз керек? Алла Тағала сіз бен бізге Құранды амал үшін түсірді. Убай ибн Кааб радиаллаху анху бір сахаба, қарапайым сахаба емес. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Құранды осы кісіден үйреніңдер деген сахаба. Сол кісі айтып береді. Пайғамбарымыздың мешітінен екеуміз бірге тұрып шығып бара жатырмыз дейді. Бірге кетіп бара жатырмыз. Сол жерде маған айтты дейді: "Ей Убай, мен саған Инжилде де, Тауратта да, тіпті Құранда да қайталанып келмеген бір сүре үйретейін ба?" деді дейді. Инжилде де келмеген. Алла Тағала Инжилде оған ұқсасын айтпаған. Тауратта да айтпаған. Құранда да оның ұқсасын келтірмеген бір сүре айтайын ба деді дейді. "Мынау есіктен шыққанша айтам" деді дейді. Сөйтіп соның маңыздылығын айтып бара жатып есікке тақалдық дейді. Сонда мен пайғамбарымыз шығып кетпесе екен деп жанына барып, "Я Расулалла, осы есіктен шықпай жатып айтатын едіңіз ғой. Сол сүренің аты қандай сүре?" дегенде, "Бұл сүренің аты Фатиха" депті. Фатиха сүресі, бауырлар. Бұл сүрені Уммул Китап деп атайды. Кітаптың анасы дейді. Бүкіл Құранның анасы. Бұл сүрені Саба Масания деп те айтады. Жеті қайталана беретін сүре дейді. Өйткені жеті аяттан тұрады. Және әрбір мұсылман күніге қайталайды оны. Күніге қайталайды, ол өзі мәнін білсе де, түбіне жетіп аңғарса да, аңғармаса да. Бұл Фатиха сүресі. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның заманында Абу Саад Әл-Худри деген сахаба кісінен риуаят етіледі. Сол кісі айтады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның заманында бір кісілерменен пайғамбардың бұйрығымен жорыққа шықтым. Бір жерге барып түнеуге, ауылға барып сұрасам, ол ауылдағылар маған рұқсат бермеді дейді түнеуге. Соменен сол ауылдың бір шетіне отырып, от жағып сол жерде демалып отырсақ кешке жақын. Бір кісі ауылдан жүгіріп келді дейді. "Осы ауылдағы біздің ақсақалымызды бір жылан шағып алды. Соған емдейтіндеріңіз бар ма?" деді дейді. "Мен айттым" дейді. "Менмін" деп. "Жүр" деп алып барды дейді. Бірақ жанына барғасын айттым дейді. "Мен маған 10 қой бермесеңдер емдемеймін" деп айттым дейді. Соменен саудаласып, ақыры сол 10 қойды беретін болды. Бірақ айтты дейді, "Егер емделмесе бермейміз" деді дейді. "Жарайды. Сонда Фатиха сүресін оқыдым" дейді. Фатиха сүресін оқып бола салысыменен аузыма түкірігімнің бәрін жинап түкірдім дейді. Солақ екен әлгі адам,
бейне жіптен байлаудан шешілгенде есін жинады дейді. Жұрттар жанына барып, а, дұрыс болып қалдыңыз ба деп қалын сұрады. Сосын айтты дейді, на кісіге бір 10 қой беруіміз керек еді. Соны береміз бе, әлде қуып жіберейік па деді дейді. Сосын айтты дейді, уәде болса онда беріңдер. Сонымен 10 қойды алып кеттім. Жанымдағы сахабалар маған қарсы болды дейді. Ей, сен Құранды саттың ба? Сол Құранды қойға саттың ба деп қоймады дейді. Ей, алмасаңдар онда бәрін өзім алам дедім дейді. Бөлісейік деген ғой енді барып. Соменен Мадинаға бардық. Мадинаға барғаннан кейін пайғамбарымыздың алдына келіп сұрадық дейді. Я Расулалла, осындай ауырып жатқан адам болды, соған дем салдым, осындай болды деп жатырмыз. Мен әлі қойымды айтып үлгермедім, пайғамбарымыз не оқыдың деді дейді. Фатиха дедім дейді. Сөйтсем күлді дейді пайғамбарымыз. Бұның ем екенін қайдан білдің, бұның ем болатынын қайдан білдің деп күлді дейді. Сөйтті да бір сахаба, я Расулалла, бұл кісі сол Құранға 10 қой алып келді деді дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам, егер шамаларың жетсе, маған да бір шетін бөліп беріңдерші деп айтты дейді. 10 қойдың бір қойын пайғамбарымызға тастап кеттім дейді. Фатиха сүресі бұл тек қана адамның тәнінің емі емес, бұл адамның жанының емі. Оқи алатын адамға, дұрыс түсіне алатын адамға Фатиха сүресі тек тәнінің емі емес, жанының емі. Имам Ахмадқа рахматуллаһ алейх сол кісіге бір кісіге айтады, я Аба Абдалла, ей Абдулланың көкесі, менде сұрақ бар еді, менің бір жазылмайтын ішімде дерт пайда болды. Қай емшіге бармайын, біреуі жазалмады. Қиналып кеттім, сенде соған бір нәрсе бар ма дедім дейді. Сонда имам Ахмад айтыпты. Фатиха сүресін білесің ба? Білемін. Ішетін суыңның бәріне сол сүрені оқы да іше бер деп айтты. Барлық су ішкін келе ма, Фатиханы оқы да іше бер. Бір уақыттардан кейін әлгі кісі келіп, имам Ахмадқа рахметін айтып кетті дейді. Құрметті имам, рахмет сізге. Бір жерден ем таба алмап едім, осыдан ем таптым деді дейді. Бұл сүренің әуелгі аяты әлхамды деп бастала ма, жоқ бисмилла деп бастала ма дегенге талас бар. Бір адамдар, жоқ, бұның алғашқы сүресі бисмилла деп басталады дейді. Бір кісілер, жоқ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам Убай ибн Каабқа үйретіп жатқанда Фатиха сүресін бисмилланы айтпай үйретті дейді. Тіпті осы сүренің аты бисмилла емес қой, бұл сүренің аты әлхамды. Сондықтан бұл сүре әлхамдымен басталған деп те айтатын ғалымдарымыз бар. Қай халде де бұл Құранның аяты болғасын, әлбетте бисмилләсіз біз бастай алмаймыз. Осы сүреге кішкентай бір тоқталып өтіп кетсек екен. Жаңалда имам сол сүрені оқыды. Бірақ ойлануға әлбетте сізде бізде уақыт болмады. Ойдан жүйрік нәрсе жоқ еді. Бірақ оған құлақта салмаған қаншадан бар. Фатиха сүресі тілге жеңіл, жаттауға оңай. Бірақ мағынасы өте бай. Бүкіл Құранның анасы болатын. Ішіне бүкіл Құранның мәнін, мағынасын, исламның бүкіл ең діңгек өзегін өз ішіне қамтыған сүре. Бисмиллахир рахманир рахим. Рахман бұл Алланың сипаты. Рахим бұл да Алланың сипаты. Аса мейірімді, ерекше қамқор Алланың атымен деп айтамыз. Бірақ бисмилла деген сөзде көп адамдар аударғанда соны бастаймын деген сөз бар бұл жерде. Сол бисмилла деген сөз бастаймын, ниет қыламын деген мағынаны айтады. Алланың есімі менен бастаймын деп айтылады деп аударады.
Бірақ ол жердеше бисмиллахи деген сөзде етістік көрінбей тұр. Алланың атымен деп келген сөзбе сөз. Сол етістік көрінбей тұр, бірақ сол қай етістік екен, соған ғалымдар таласыпты. Енді әлбетте бастаймын деген сөзді айтқан ғалымдар бар, бірақ білесіз ба, мен сіздерге одан да бір әсемдеу мағына бергім келеді осы жерге. Бастаймын емес, бәлки әбдау емес, осахибу десе жақсы шығар. Яғни Алланың есімін осыған серік етемін деген. Осы бір іске Алланың ісін серік етемін. Алланың ісімен болады осы ісім. Алланың есімі қорған болады дейтін. Біздің қазақта біреу қорықса не дейді? Бисмилла дейді. Байқайсыз ба? Бисмилла дегенде сонда бисмилла Алланың есімен бастаймын дей ме? Қорқып бастай ма сонда? Жоқ. Бисмилла дегеннен ақ ол Алладан пана тілеп тұрғанын байқайсыз. Яғни осы сөзіммен Алланың есімін маған осы жерде жаныма жалау етемін. Жаныма дос етіп, жаныма жақын етемін дегені. Алланың есімімен. Алланың есімімен барлық нәрсе басталады. Мұсылман адам қайда болса да бұл есімді тастамайды. Әрбір жақсылық жасағанда, үйге кіргенде, киімін шешкенде, киімін кигенде, әрбір жақсылықты бастағанда осы сөзбен бастайды. Бұл сүренің аты әлхамды дедік. Ендеше осы сүреге оралайық. Әлхамдулиллахи раббил аламин. Бүкіл әлемнің Раббысы болған Аллаға мақтау болсын дейміз. Әлхамд сөзі мақтау сөз. Мақтау. Білесіз ба? Адам алейхиссаламға Алла Тағала рух үрлейді. Рух үрлеп денесіне жан кірген кезінде түшкіреді. Сөйтіп ең бірінші айтқан сөзі адамның әлхамды болды. Түшкіреді де, әлхамдулиллах деп айтады. Ең бірінші адам атамыздың айтқан сөзі әлхамдулиллах. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Әлхамдулиллахи тамлаул мизан. Әлхамдулиллах деген сөз таразыны толтырады дейді. Қай таразы? Ана саудагердің таразысы ма базардағы? Жоқ. Қияметтегі Алланың есеп таразысы толады. Ойлаңызшы, таразыңыз толады. Қияметте менің таразым толсын деген қанша жан болады? Бір кішкентай амалға зар боламыз. Құранның бір аяттарында айтады. Бір кішкентайда зәредей де амал жақсы болса соны көресің. Зәредей бір жаман амал болса соны көресің дейді. Сонда адамдар мұқтаж болады екен. Қияметте таразыңыз тұрған кезінде бір кішкентай да бір жақсылық анаған түссе жеңе бастайсыз таразыға. Ал сол таразының екінші жағына кішкентай да бір жамандық түссе жеңіле бастайсыз. Сол бір есептеліп қалған әрбір майда зәредей амалға мұқтаж болған кезде біреулердің таразылары тола болады. Неге? Өйткені ол Аллаға мақтау айтады. Әлхамдулиллахи тамлаул мизан. Әлхамдулиллахи субханаллахи вальхамдулиллахи валлаху акбар тамлау ау тамлаани ма байна самавати вал ард деп бітіреді сөзін. Ал субханаллах, әлхамдулилла, Аллаху акбар десеңіз, аспан менен жердің арасының бәрін толтырады дейді. Аспан менен жердің арасының бәрін толтырады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Алла Тағала егер біреудің бір перзентін алса, періштелерден сұрайды екен.
менің бұйрығым менен анау кісінің перзентін алдыңдар ма дейді екен. Иә дейді. Иә. Бауыр еті өміріндегі бүкіл үмітін артқан, бүкіл арманын соған деп жүрген перзентін алдыңдар ма дейді. Иә дейді. Сонда не деді пендем дейді. Сонда ол кісі айтты дейді. Алхамдулилла. Алхамдулилла. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Аллаға мақтау болсын. Бәріміз Алланыкіміз. Бәріміз Аллаға бір күні қайтамыз. Осылай деді ма? Иә дейді. Ондай болса, сол пендеме осы айтқан сөз үшін жәннатта үй тұрғызыңдар. Үй тұрғызыңдар. Сөйтіп сол үйдің атын Байтул Хамд, мақтау үйі деп атап қойыңдар деген екен. Иә, халқымыз айтады, аталатсаң аталат, боталатпа дейді. Үлкендер өте берсе дүниеден, оны түсінеміз. Бірақ егер дүниеден бауыр еті, баласы, қызы өтсе қандай ауыр. Сол ауыртпашылықты көтеріп, Әлхамдулилла, е Аллахым, өзіңе шүкір, сен алдың, сен бердің, десе үлкен нәрсе болады. Білесіз ба? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның заманында бір сахаба пайғамбарымызбен соғысқа кетпекші болады. Бірақ үйінде баласы ауырып жатыр екен. Қатты ыстығы көтеріліп, пайғамбардың жанына ергісі кеп тұр. Бірақ ана баласының жанына отыру керек. Сол бір сәтте әйелі даналығын қараңыз. Анау жігіттің көзінен отты көреді. Сондай ұлы пайғамбардың жанына сұхбат болғысы келгенін көреді. Сөйтіп күйеуіне айтады. Сен бара бер, уайымдама. Бала ұйықтады ғой, тынышталып қалды ғой. Аллаға тапсырда кете бер дейді. Содан сол жұбату сөзін естігеннен пайғамбардың жанына қосылып жорыққа шығып кетеді. Жорықтан оралады. Оралса баласы жатыр. Ұйықтап жатыр. Жанына келіп бетінен сүйін десе әйелі жолатпайды. Осы қазір ғана ұйықтады, тиме дейді. Тиме. Осы қазір тыныштанды. Деп алдына ас қояды. Алдына су қояды. Ас суды ішіп, баласының ұйықтағанын көріп, өзінің шаршауын басып, көңілі көтеріліп, демалады. Демалып тұрғасын әйел айтады. Саған бір сұрақ қояйын деп едім. Иә. Егер Алла Тағала рұқсат берсе, бір діни мәселе бол дейді. Иә. Бір кісі екінші біреуден аманат алса, бір затты. Сөйтіп, сол кісі егесі қайтадан маған сол алған затыңды берші деп сұраса, қалай беру керек дейді. Сөйтсе, қуанып беру керек, рахметін айтып беру керек дейді. Онда әйел айтады. Саған Алла Тағала аманатқа берген ұлыңды алды дейді. Құдайға рахметіңді айтып бер дейді. Даналықты қарасаңызшы әйелдің. Көңіл айтуды қараңыз. Әлгі кісі көтер алмай кетеді бұны бірақ. Адам ғой. Қиналғаннан пайғамбардың алдына барады. Я Расул Алла, мынау қандай адам? Мен кімнің қызын алдым? Мынау қандай адам? Ұлым өліп жатыр. Әйелім маған Әлхамдулилла деп мақтау айт деп жатыр депті. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан хадис қой. Алла Тағала кімде кімнің перзентін алса, соған ол, ей Аллахым, өзіңе шүкір, сен бердің, сен алдың. Бәріміз саған қайтамыз дейтін болса, Алла Тағала періштелерге бұйырады екен. Ей халайық, мына кісіге жәннаттан үй тұрғызыңдар. Жәннаттан үй тұрғызыңдар. Сөйтіп үйдің сыртына мақтау айтқан үй деп жазып қойыңдар дейді.
Бауырлар, әлхамдулилла, бұл Алланы мақтау. Алланы бүкіл жүрген жерде мақтаймыз. Білесіз ба? Адам өліп тірілгенде де Алланы мақтайды. Ұйықтаймыз. Ұйықтағаннан таңертең тұрған кезінде бір риуаяттардағы айтылған сөзі: «Аллаға мақтау болсын, мені аман есен қылғанында» деп тұрады. Білесіз ба? Тіпті дәретханаға шығып келгеннен кейін де сондай риуаят бар. «Аллаға мақтау болсын, менен зияндықты кетіріп, маған денімнің саулығын бергеніне» деген дұға бар. «Әлхамдулиллахиллази ахража аннил әза ва афани» дейді. «Менен жамандықты шығарып, маған денсаулық бергеніне Аллаға мақтау болсын» дейді. Иә, сіздің біздің нәжесіміз ол ауырлық. Ол адамда жүрсе әлбетте ауру да сырқау да алып келеді. Соның шыққанына мақтау айтады адам. Мынау бір елде деп айта қояйыншы. Негізі мынау Стамбулда. Бір белгілі бір мешіт бар. Әулие кісінің атында. Лалелі деген район бар. Сол жерде сол мешіт бар. Негізі сол мешіттің тарихын былай деп айтады халықта. Бір әулие кісі болған екен. Балаларға сабақ береді. Адамдарға жақсылықты көрсетеді. Содан ана балаларын сабақ беріп жатқан адамдарды бір мешітке алып келіп сабақ бергісі келеді. Сөйтсе сол ауылдың султаны мешітті өзіне салып, басқа адамдарды кіргізбей қояды. Мешіт салады, бірақ тек қана байлар кіреді. Тек қана өзіне жақындар кіреді екен, басқалар кірмейді екен оған. Бұл менің мешітім дейді екен. Сонда алдына кіріп, әлгі кісі рұқсат сұрайды. Рұқсат болса, бұл мешітті бізге беріңіз. Қараймыз ас суына, ыстық суығына қараймыз. Балалар оқытамыз, тәлім береміз, ғибадат қыламыз десе, жоқ депті. Сонда әлгі адам кетіп бара жатыр. Негізі неге бермейсіз десе, мен султанмын, мен патшамын. Өзім білем, не істейтінімді. Деген екен. Сонда әлгі кісі ашуланғаннан, бір дәрет сындыруға арзымайтын дүниеңді айтып жатсын ба деген екен. Бір дәрет сындыруға арзымайтын дүние ғой мына қолыңдағы деп кетіп қалды. Сол кеткеннен әлгі кіші дәретке бара алмай қалады. Қиналады, дәрігерлер ап келеді. Анау дәрігер келеді, мынау дәрігер келеді. Бірақ шамалары жетпейді, содан не болды мен жандағы отырған кісі айтады: «Әлгі кісіні шақыршы, әлгі кісіні шақыртайықшы» дегесін қоймағасын шақыртады. Шақыртқаннан кейін айтады: «Сен емдеп бер» дегенде айтады: «Жарайды, мен емдеймін, бірақ бүкіл дүниеңді, сұлтандығыңды бересің». Бір дәретке бару үшін бүкіл сұлтандығыңды, бүкіл дүниеңді бересің. Маған бүкіл дүниемді анау кісіге бердім, бүкіл дүниемді бердім. Жаз дейді, сен де соны күсің, бүкіл қызметшілер де бәрің соны күсіңдер дейді. Жаз дейді. Келеді әлгі кісі: «Не болды? Мынау қағаз қабылдадым» деп қол қойсаң болды, сенікі дейді бәрі. «Бірақ мені дәретке алып баршы» дейді. Сонда айтады: «Мынау мешітте де бердің ба» дейді. «Мешітте де бердім» дейді. Сонан соң дұға қылады. Әлгі кісі дәретке барады. Дәретінен келіп үйлеріне, зәулім сарайларына қарап басын салбыратып кетіп бара жатқанда тоқтатып шақырады: «Келіңіз бері. Мынау қағазыңыз өзіңізге» дейді. «Маған мешітті берсеңіз болды. Мен сізге айтқанмын ғой, бір дәретке баруға арзымаған дүниені мен не қыламын» дейді. «Бір дәретке баруға сатқан дүниен ғой бұл дүние. Оны мен не қыламын» дейді. Бауырлар, еріксіз тағы бір уақиға еске түседі. Бір кісі айтып береді. Бір қария кісі дәретке бара алмай қиналды дейді. Содан балалары жанында тұр дейді. Дәрігер шақырып жедел жәрдеммен дәріханаға алып барады.
Сөйтіп со жерде дәрігер ары бер бір нәрсе жасап жүріп, әлгі кісі дәретке барады. Содан қуанғаннан балалары әлгі дәрігерге бүкіл ақтық жақсы сөздерін айтып атыр ғой. Рахмет сізге дәрігер, қолыңыз алтын екен, сондай жақсы кісі екенсіз деп, әйтеуір риза болыңыз деп, қалтасына ақша да салып жатыр, уәде де беріп жатыр, біреу телефонын жазып беріп жатыр. Қандай қызмет керек болса, мына телефонға соғыңыз, күндіз түні звондай беріңіз, мен сіздің телефоныңызды қабылдаймын деп. Сонда әлгі кісі жылапты, қария кісі. Сонда баласыз жанында тұрып, әй, көке, неге жылап жатсыз? Болды, дәрігер енді ауырмайсын деп жатыр. Енді бір кішкентай ғана ем қабылдап жібереміз, содан кейін болды деп жатыр. Бұдан құтылдыңыз деп жатыр дегенде, жоқ, мен оған жылап жатқан жоқмын дейді. Неге? Неге жыладыңыз дегенде, мен мына істеріңе таң қалып жатырмын депті. Қиналып тұрғанда бір қажетіңді шығарып берген адамға қаншалықты мейіріміңізді төгіп жатсыз, қиналып тұрсыз. Сол қиналғанда сіздің қажетіңізді өтеп берген адамға сонша риза боп жатсыз. Рахмет, рахмет деп, сізді жоқтан бар қылған, әке менен бала берген, аға менен іні берген, әпке менен қарындас берген, көз менен құлақ берген, мал менен жан берген, бүкіл жақсылықты барыңызды төгіп берген, күніге әлі де беретін Аллаға бастарыңды бір имедіңдер ғой деп жылап жатырмын деген екен. Ойласаңыз, көп адамдар бар. Иә, басын Аллаға иіп, маңдайын бір сәжде қоюға күші жетпей жүрген адамдар қанша. Ол намаздың мақсаты көп емес. Намаздың мақсатын пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям былай түсіндіреді. Түнгі намаз оқиды екен ол кісі. Түнде тұрып намаз оқығанда аяқтары ісіп кетеді екен. Сол ісіп кетсе де қызы келіп аяқтарын уқалап, әкежан, айналайын әкешім, намазды демалып оқысаңызшы, өзіңізді аясаңызшы дейді екен. Ақыры Құраннан аят түседі. Фатих сүресінде, сенің әуелгі жасағанда, енді бұдан кейін де жасаған бүкіл қателіктеріңді кешірдім деп. Сонда қыз айтады, әке, Алла Тағала саған бүкіл күнәңді кешірдім деді ғой, енді демалып намаз оқшы дегенде, қызым, мен шүкір айтушылардан сонда болмағаным ба деген екен. Яғни Алла маған жәннәтті бердім деп уәде етсе, мен соған рахмет те айталмаған пенде болам ба депті. Намаз дегені бұл, бауырлар. Аллаға әйтеуір осы күнге шейін жеткізгеніңе рахмет деген сөз ол. Сіздің пенделік айтқан рахметіңіз, басыңызды иіп, маңдайыңызды сәждеге қойып, Раббым, бүкіл барлық біліп білмеген де, үлкен де кіші де барлық нығметтеріңе шүкір деген сөз. Әлхамдулиллахи раббил аламин. Бүкіл әлемнің Раббысы дейді. Сол затқа мақтау. Әлем дегенде біздің қазақ тілінде басқа тілден айырмашылығы, әлем деген сөз бізде жеке болғанменен көп сөзді аңғартатын мағынаны береді. Басқа тілдер бұны әлемдер деп айтатын еді. Біздің қазақ тілінде әлемдер деген сөз жоқ. Әлемдер деген сөз жоқ. Бүкіл әлемдерді қазақ жинайды да әлем дейді. Өйткені көпті аңғартады. Мен бұрын таңғалатынмын. Әлем дегенде Алла Тағала қанша әлемді айтқан екен деп. Ана жұлдыздарда адамдар бар ма екен? Сояқта да бір өмір сүретіндер бар ма? Қандай әлемдер бар екен? Жарайды енді, періштелер әлемі, жындар әлемі, адамдар әлемі, сол үшеуі ғана ма екен деп ойлайтынмын. Сөйтсем, адамдардың ішінде қанша әлем бар екен ғой, білмеппін соны. Білесіздер ма? Дәрігерлердің өзінің ішінде бір әлем,
Дәрігерлер дейсіз ба? Жүрегім дейтін дәрігерлердің өзінің әлемі бар. Тісем дейтіндердің өзінің әлемі бар. Ол әлемге басқа біреу кірсе түсінбейді ол жерді. Техника мамандарының өзінің бір әлемі бар. Техника дейсіз ба? Техниканың ішіндегі бүкіл саласының әрқайсының өзінің әлемі бар. Біреу электриканы зерттесе, оның бөлек әлемі. Біреу физиканы зерттесе, оның әлемі бөлек. Біреу химияны зерттесе, оның әлемі бөлек. Бірінің әлемі бірі ұқпайды. Басқа әлемнің адамы бір жерге кірсе, сол жерде адасып жүреді. Пайғамбарымыз сол үшін айтады. Егер бір елдің қияметін көргің келсе, сол елге жат адамды алып кеп патша қыл дейді. Сол елдің мәнін, мағынасын, тұрмысын, дәстүрін түсінбейтін адам бір жерге барып басшы болса, сол жерді күйретеді. 90 жылдар дәлел ғой. Бір жігіттер әйтеуір үйтіп-бүйтіп ақша табады, сөйтіп завод сатып алады. Әй, ол кісі негізі мектепте 8 жыл оқыған, қалған бәрін коридорда жүрген жігіттер. Бірақ әйтеуір Құдайдың маңдайына салғанмен завод сатып алады. Әй, техниканы түсінбеген адам заводты не қылады? Дұрыс па? Мысалы, анау Крылов деген орыста бір зиялы кісі бар. Сол кісінің анау мысалы еске түсет, бір маймыл көзілдірік тауып алған сияқты. Маймылға көзілдіріктің не керегі бар? Дәл сол сияқты ол заводты сатып алады. Ақыры олай істеп көреді, бұлай істеп көреді. Болмағасын ішіндегі бүкіл ана мынауын сатып-сатып, саудагер ғой, не істейді енді? Соның бәрін сатып-сатып күн көреді. Өтіріктеңші, осындай қанша заводтар бар Қазақстанда. Сол күйі тұрмасқа, қайтып орнына орналасуға, аяққа тұра алмайтын боп күйреген заводтар бар. Қанша өнеркәсіп орындары осындай болды. Неге? Өйткені ол жерге өзінің егесі келген жоқ. Өзінің маманы келген жоқ. Дәл сол сияқты бауырлар, біздің өмір сүріп жүрген мынау адамдардың ішінде қанша әлем бар. Сол әлемнің біреуі мынау намазхандар әлемі. Намаз оқымайтындар бұны түсінбейді. Намаз оқымайтындар бұл әлемді түсінбейді, дәмін білмейді, сырттан ғана әңгіме айтады. Өйткені ол басқа әлемнің адамы. Басқа әлемнің адамы. Бұл әлемде өмір сүріп көрмеді. Сол ауаны татып көрмеді. Сол нәрді дәмін татып денесіне сіңдіріп көрмеді. Алланың даналығын қараңыз. Бүкіл барша әлемнің Раббысы, дәрігердің де, полицияның да, әскеридің де, молданың да, молда еместің де, бәрінің Раббысы, бәрін түсінеді. Біз бір-бірімізді түсінбеуіміз мүмкін, бірақ Алла бәрін түсінеді. Алла Тағала айтқан сөздер көп. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уәссәләмнің хадисінде Алланың бір сөзін былай жеткізеді сізбен бізге. Хадис Құдусия деп атайды. Ей халайық, сендердің әуелгілерің, ақырғыларың, жындарың, адамдарың, барлығың бір төбеге жиналып, ей Аллахым, біз саған кәпір болдық десеңдер, Алланың бір мүлкі де қисайып қалмайды дейді. Бір жер кеміп қалмайды. Бәрің бір төбеге жиналып, біз саған мұсылман болдық десеңдер, Алла байып кетпейді сендермен. Алла сендерге мұқтаж емес, сендер оған мұқтажсыңдар дейді. Бауырлар, біз Аллаға мұқтажбыз. Дәл сол сөзін жалғап айтады. Ей халайық, бәрің бір төбеге жиналып алып, Раббым, маған берші деп әрқайсың жеке-жеке сұрасаңдар, Алла әрқайсыңды жеке-жеке естеді дейді. Түсінесіз ба? Қанша бастық болса, қанша жоғары болған сайын ол кісіге жету қиын, білесіз ба? Ол кісіге жету қиын болады, қанша жоғары болған сайын. Қанша жоғарылаған сайын халықтан ұзай бастайды. Қарапайым халық анау-мынау нәрсесін алдына жеткізе алмай қалады. Бір совхоздың директорын алыңызшы. Оған әйтеуір совхоздың адамдары танығасын баралады, есігін қағып көшеде көре алады. Ауданды кіші, ауданның әкімі. Оған әр совхоздың адамы жете алмай бастайды. Қаланың әкімі ше.
облыстың әкімі ше? Әркім кір ала ма? Иә, кір деп айтады. Бірақ сол бір облыста 300 мың, 500 мың, 800 мың, 1 миллион адамдар болады. Сол 1 миллионның бәрін естіп, 1 миллионның бәріне жауап бере ала ма екен? Жоқ. Ол өйткені адам. Ол өйткені адам. Сол кісілердің бәрін қызметін жасауға тырысады. Жасай алмаса да тырысып бағады, болды. Басқа қолынан келмейді. Ол өйткені адам. Ал Алла Тағаланың мысалы онда емес, бауырлар. Алла әрбір адамның сөзін естеді. Әрбір адамға жауап береді. Ар-Рахман, Ир-Рахим. Рахман дегеніміз, ғалымдарымыз айтады, бұл Алланың есім ағзамдарының бірі деп айтады. Егер «Я Рахман» деп сұраса, Алла қабыл етеді дейді. «Я Рахим» деп сұраса, қабыл етеді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламнан бір хадис келеді оған дәлел ретінде. Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаһу алейхи уәссәламға Джибрейл келіп айтып жатыр дейді. «Ей Джибрейл, Раббымыз мейірімді, оның мейіріміне шек жоқ. Мен дәлелмін саған, мен дәлелмін. Күндердің күні Фирауын Мұсаның артынан қуат. Жет алмай ақыры су екі жаққа қосылғаннан өлетінін көріп, екі су екі жақтан қосылып келе жатқанын көріп, басын сәждеге қойып, «Ей Аллахым, мен саған сендім, мен Мұсаның Раббысына сендім, мен Бани Исраилдің Раббысына сендім» деп айқайлап жатқанда, қорққанымнан аузына лай тықтым, аузына лай тықтым. Өйткені Алла Тағала мейірімді, анау кісіні кешіріп қоймасын деп аузына лай тықтым деген екен. Бүкіл халықты қырып, соның қанын судай ағысса да, «Құдайым, Аллахым» десе, Алла кешіріп жіберу мүмкін деп қорыққанымнан аузына лай тықтым. Айтпасыншы осы, айтпасыншы Алла деп аузына лай тықтым деген екен Джибрейл алейхиссалам. Бауырлар, Алланың мейірімі шексіз. Мейірімі шексіз. Кешіре ме, кешірмей ме өзі біледі. Бір адам, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтады, 99 адам өлтіріпті. 99 адам өлтіріп, тәубеге қылайыншы, мынау істегенім дұрыс емес қой деп, Құдайдан тәубе іздейді. Сонан соң бір көп құлшылық ететін, көп намаз оқитын бір адамға келіп сұрайды дейді. Сен енді күніге, таңнан қара кешке шейін көп намаз оқисың. Саған бір сұрақ қояйын деп едім. Мен 99 адам өлтірдім. Құдай мені кешіре ма десе, анау қорқып кетіпті. Астапыралла, сен қандай жауыз едің? Сені Құдай кешірмейді, не деген қаны шерсің дегенде, ашуланғаннан, онда сен 100-сі бол деп оны да өлтіріпті. Содан біраз жүреді. Біраз жүргеннен кейін қайтадан кеудесіне қысат жүрегі. Ей Аллахым, сені іздеп жүрмін. Сені іздеп жүрмін, тәубе қылсам кеше ма деп жүрегі тәубесі жарылып, жүрегін жарып бара жатады. Содан қиналғаннан адамдардан сұрайды, «Әй, менің бір діни сұрағым бар, ауыр сұрағым бар, анау мынау адам жауап бере алмайды. Айтыңдаршы» дегенде, бір пәлен деген елді мекенде ғалым адам тұрады, содан сұра дейді. Сонда сол кісінің алдына барып сұрайды, «Менде бір сұрақ бар, ауыр сұрақ. Көп адам жауап бере алмайды. Сұрағым бар. Қандай сұрақ? Мен 100 адам өлтірдім. Мен 100 адам өлтірдім. Егер Алладан кешірім сұрасам, кешіре ма» дейді. Сонда әлгі кісі сұрайды, «Сен бұл сөзді жүрегіңнен айттың ба» дейді. «Иә, өкініп тұрмын. Өкініп тұрмын. Сол жүрегімдегі өкініш кеудемді күйдіріп бара жатыр» дейді. Онда әлгі кісі айтады, «Онда Алла Тағала сені кешеді» дейді. Алланың мейіріміне шек жоқ. Өзі қалағанын кешеді, қалағанынша кешіреді депті. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламның тағы да бір әсем сөзі бар. Алланың кешірімі жайлы. Қияметте бір кісі Алланың алдында жауап беруге шақырылады екен.
Бүкіл дүйім жұрт тұр, адам атадан ең соңғы өлген адамға шейін. Бәрі тұр. Ойласаңыз, ана жерде масқара болсаңыз, бүкіл халықтың алдында масқара боласыз. Ата-бабаңыз да, сізден бұрынғылар да, сізден кейінгілер де тұр. Адам, адамды шақырат жаңыл деген. Шақырып болғаннан кейін, жаман сөздері қараса кітабы екі түрлі. Бір беті қара, бір беті ақ. Сұрайды, мынау қарасы несі дегенде сенің жасаған күнәларың дейді. Ағы несі десе мен сенің жасаған жақсылықтарың дейді. Содан енді анау халық мені байқамасын деп ақ кітабының ақ жағын ашып оқи бастайды. Әр оқыған сайын нұрланат, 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 мақтанат. Бірақ ақ парақтары да таусылады. Содан қара парақтары келеді. Біртіндеп оқыла бастайды қара парақтары да. Мынандай күнә жасадың, ананың ақысын жедің. Мынаған жаман сөз айттың, анадан сөз тасыдың. Мынандай болды, мынандай болды, анаған әділетсіздік жасадың. Соның бәрі бірме бір, бірме бір, бірме бір оқылып жатады. Әлгі адам басы салбырағаннан иіліп жатыр, иіліп жатыр, иіліп жатыр. Ол да бітеді. Сосын басын көтереді. Басын көтеріп қараса, Алланың алдында жалғыз өзі тұр. Жалғыз өзі тұр. Мынау күнәлерін бәрін мен істедім, мойындаймын. Маған жаза беруден бұрын бір сұрақ сұрайыншы. Иә. Мен жаңалды жақсылығымның бәрін оқып жатқанда бүкіл халықтың алдында тұрғанмын. Бәрі көріп тұрған мені, бәрі естіп тұрған. Енді жамандықтарымды оқылып жатқанда байқасам, жалғыз өзім тұрм алдыңда. Бұл неге депті? Сонда Алла тағала айтады. Сен дүниеде білесің ба? Не жасасаң да жамандығыңды көрсетпейтін едің, жасыратын едің, қорқатын едің депті. Сонда айтады, «Я Аллахым, мен жасырдым, бүкіл жамандығымды жасырдым. Ешкімге мақтанып айтқан жоқпын. Ой, ана пәленше екеміз кезінде, ай, пәлен деген қыздарға бардық. Түгенше екеміз шіркін, ай, арақты былайда іштік, былайда іштік. Немесе анау пәленшелермен бірге, ой, ана жерден ұрлық жасадық, керемет байдық». Олай айтқан жоқпын. Ол күнә екенін білдім, жасырдым дейді. Не күнә жасасам да сенен қорықтым дейді. Сонда Алла тағала айтады. Сол қорыққаның үшін, сол қорыққаның үшін, мені танығаның үшін бүкіл күнәңді кешірдім дейді. Бүкіл күнәңді кешірдім дейді. Сонда дейді, бір жаршы тұрып, бүкіл халайыққа жар салады дейді. Уа халайық, пәленшенің ұлы пәленше жәннатқа бара жатыр дейді екен. Жәннатқа бара жатыр. Не деген қуанышты хабар десеңізші. Не деген көп адамның армандайтын қуанышты хабары. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Бір күні бір адам дүние салады. Сол өлерінен бұрын жан кеудесіне қысылып бара жатқанда балаларына өтініш қылыпты. Айналайын балаларым, менен бір өтініш. Мен өлгеннен кейін менің денемді отқа жағып, күл қылып, күлдің бір шетін тауға, бір шетін бауға, бір шетін суға шашып тастаңдаршы дейді. Балалар орындайды соны. Қияметте Алла тағала бол дегенде сол майдаланып кеткен күлден адам пайда болады дейді. Сосын айтады дейді Алла тағала, «Ей пендем, мынандай іске неге бардың? Мен сені бәрібір жаратам десем, әуелі жаратқанмын, қайтадан да жаратам ғой сені!» Дегенде Раббым, «Сенің алдыңда тұруға қорықтым» деген екен. Неден қорықпадым бұл дүниеде, бірақ сенің алдыңда тұрудан қорықтым. Сонда Алла тағала айтыпты, менен қорыққаның үшін бүкіл күнәңді кештім дейді. Ар-Рахман ир-Рахим. Мейірімі шексіз. Мейірімінде шек жоқ Алланың. Бәрін кешіреді. Алла тағала бір сөзінде айтады, менің мейірімім менің ашуымнан үстін тұрады дейді. Алла қанша ашуланса да мейірімі жеңеді.
Алла Тағаланың махаббаты сізбен бізге сондай зор. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Хауазин деген тайпамен соғысады. Ол тайпаға пайғамбарымыз әскер жинап барса, бишаралар қорыққаннан бүкіл бала-шағасын, мал-жанын тастап соғыспай қашып кетеді ғой. Содан пайғамбарымыз малды ол жаға, әйел бала-шағаның бәрін құлдыққа алып кетеді. Дұшпан ел ғой. Алып келіп Мадинаға тоқтап, әскер тоқтап, ана тұтқынның бәрін ортаға жинап атқан кезінде бір бишара ана байқұс балаларын іздеп жүгіріп жүр дейді. Ей пәленше, пәленше, абыр сабыр ғой, ойлаңызшы. Бұл жерде мал, малың жоқ кетті. Күйеуің жоқ қашып кетті. Өзің біреудің құлындасың. Балаң қайда? Өзің қайда? Абыр сабыр заман ана байқұс іздеп жүр. Ей пәленше, пәленше деп іздеп жүр. Біреуін табады. Бауырына басып, қысып-қысып бір жерге қояды. Екіншісін іздейді, тағы табады. Маңдайынан сүйіп, искелеп, искелеп жаңалдегі жерге алып келеді. Осылайша 3-4 баласын бір жерге жинап, бауырына қысып, табандарын ухалап, қолдарын ухалап, көзіндегі жастарды сүртумен болып жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям қарап тұрып айтады. Сахабаларға айтады: "Ей халайық, мен егер мына жерге бір от жаққызсам, үлкен қылып от жаққызсам, сөйтіп анау анаға, анау тұрған. Сол кісіге мына қолыңдағы балалардың бәрін отқа таста десем, тастай ма?" дейді. Қалай ойлайсыз? Сахабалар айтады: "Жоқ" дейді Я Расул. "Қалайша ол? Мүмкін емес ол. Мүмкін емес, ақылға келмейді ол. Тастамайды" дейді. Бәрекелді. Алла Тағала да өзінің пенделерін бекерден бекер дозаққа тастамайды дейді. Анадан да, сенің анаңнан да саған жақын ол Алла дейді. Бауырлар, қанша адам бар Құдайын танымай жүрген. Мынандай тыныш заманда ақыл көй болады, қарны тоқ, қайғысы жоқ болғасын. "Менің ойымша" деп сөйлейді. "Менің ойымша Құдай бар ма жоқ па білмеймін. Мен пәлен институтта ауысқанмын. Ол енді ғылыми, научный, философия оқығанмын. Мен әжептеуір ондаймын, мұндаймын. Сондықтан мынауыңа таласым бар" дейді. Бәрекелді, рахмет, рахмет. Жаныңыз тыныш адамның сөзі ғой ол. Суға батып атқан адамдар Алла туралы таласар ма екен? Бір кеменің үстінде тұрып, дауыл тұрып, сол кеме суға батып атса, сол адамды көргім келеді. Қалай деп философия айтады екен сол кісі? Бір өзі жапан далада қалып кетсе, алдында қараңғы бір жерлер тұрса, ішінде не барын Құдай біледі. Қарнын жарып кететін қасқыр ма, қабан ба? Арғыра ертеңі бар ма, жоқ па? Бір адам жолыға ма, жоқ па? Нан ба, су ма, не табылады? Киім табыла ма? Сондай бір жерде қалып кетсінші. Құдай бар ма, жоқ па деп таласар ма екен сол адам? Дүниесінің бәрін бір күнде табады адам, бір күнде жоғалтады да. Сондай қайғылардың біреуі басына кеп жатқанда сол Құдай бар ма, жоқ па деп таласар ма екен сол адам? Бауырлар, қарны тоқ, қайғысы жоқ аздырар адам баласын дейді Абай атамыз. Қарны тоқтық, қайғысы жоқтық аздырар адам баласын. Не деген даналық? Бір ақ ауыз сөз. Бір ақ ауыз сөз. Сондай кезде деген сөз оның мағынасы. Қарның тоқ болса, қайғың жоқ болса, Құдайыңды ұмытпа деген сөз ол. Өйткені ұмытсаң, азасың, тозасың. Бүкіл әлемнің Раббысы болған, мейірімінде шек жоқ болған Ар-Рахман Ар-Рахим дегеніміз осы болады Раббымыз. Мәлики яумиддин. Мәлики яумиддин. Қиямет күнінің патшасы, егесі дейді. Қиямет күнін Алла Тағала көптеп суреттейді Құранда. Өте көп суреттейді. Әл-хаққату мәл-хаққа деп айтады. Шын ақиқат келе жатыр алдарыңызда дейді.
бір сөзінде «Иза вақаатил вақиа» дейді. Сол уақиға анық бір болатын кез болады дейді. Бір сөзінде «Әл-қариату мәл-қариа» дейді. Есікті қағып тұрғанын кім екенін білесің ба сенің есігіңнің қағып тұрғанын дейді. Ол қиямет дейді. Қияметтің жақындығы сонша есігіңізді қағып тұр дейді. Қағып тұр. Ашу ғана қалды. Сол қияметте бауырлар, мен деген патшалар, мен деген батырлар, ұлы-ұлы пайғамбарлар, шыншылдар, ғалымдар, тіпті періштелер бастарын иіп, күніміз не болады деп тұрғанда, Алла Тағала сол күні қалағанын кешіреді, қалағанын өсіреді, қалағанын өшіреді. Қиямет күнінің егесі бауырлар, ол оңай сипат емес. Қиямет күнінің патшасы, білесіздер ма? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтады, қиямет қайым, заман ақыр болғанда Алла Тағала жер бетіндегі бүкіл тіршілікті тоқтатады дейді. Күнде тоқтайды айналудан, айда тоқтайды. Бұрқылдаған ыстықтан теңіз қайнап таусылады. Таулар мақта сияқты түтіліп кетеді дейді Құранда. Сол ақыр заман болғанда Алла Тағала бәрінің жанын алуды бұйырады. Бәрі өледі, бәрі өледі, бәрі өледі. Ең соңында жан алғыш періште қалады. Оның да жанын алады Алла Тағала. Ешкім қалмайды. Сол кезде дейді Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтады. Алла Тағала тұрып айтады екен. Әйнәл мутакаббирун. Әйнәл жаббарун. Кәні тәкаппарлар осында. Кәні тәкаппарлар. Мен деп сөйлейтіндер кәні көрейікші соларды. Әйнәл жаббарун. Кәні зорлықшылдар. Қай жақта сол? Менің күшім көп, менің малым көп, менің танысым көп дегендер кәні? Көрейікші соларды дейді екен. Бірақ ол жерде жауап айтатын ешкім болмайды. Ешкім болмайды. Құран-ы Кәрімде айтады. Сол күн жалғыз, қаһарлы, әділетті патшаның қолында болады дейді. Иә, әділетті болады. Сол күндегі әрбір қылдай да жақсылық есепсіз қалмайды. Бірақ әрбір қылдай да жамандық есепсіз қалмайды. Бауырлар, бұл дүниеде есеп жоқ. Сізден ешкім есеп сұрамайды. Амал жасайсыз, білгеніңізді істейсіз. Бірақ қияметте амал болмайды. Ешқандай да жұмыс жасай алмайсыз. Ол күні тек қана есеп болады. Әрбір істеген амалыңыздың әрбірін біреу-біреулеп есептеп алады. Жақсылық шағыңды қайда жібердің? Мен саған пәлен жыл өмір бердім. Әр өмірді қайда жібердің? Әр күніңді қайда жібердің? Омар халифа айтады: "Хасибу анфусахум қабла ан тухасабу". Өздеріңді есептеп алыңдар, арғы күні барып есептелмей тұрып дейді. Есептелмей тұрып мына жерде есептеліп алыңдар дейді. Бауырлар, төсекке жатар уақытыңызда бір көп емес, бір неше минут өзіңізге уақыт беріп, я Аллахым, мен кіммін, бүгін не істедім, ертең не істеймін деп, бір күніңіз болса бір күнге, аптасына бір күн болса да, бір аптаңызға болса да есеп беріңіз. Мен қайда келдім, не істеп жатырмын, енді қайда бара жатырмын, енді не істейін? Осы есебінің бәрін дұрыс болған адам ертең дұрыс болады. Осы есебінің бәрі бұрыс болған адам ертең бұрыс болады. Бауырлар, Құран-ы Кәрімде Алла Тағала осындай ұлы сүрені түсірді. Әлбетте бұның бәрін айтуға уақыттар шама жеткенше түртіп өте қысқа айтып жатқанның өзі осынша уақыт. Әлі жартысына енді келіп жатырмыз. Бауырлар, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтады.
Фатиха сүресін бір адам оқыса, былай деп жауап айтады екен Алла Тағала. Алхамдулиллахи Раббил Аламин десе, бұл Сахих Муслимде келеді. Осы Фатиха сүресінің Алхамдыдан басталатынына дәлел. Өйткені біреулер айтады, Фатиха сүресінің алғашқы аяты Бисмилла деп. Жоқ, Сахих Муслимде келген. Фатиха сүресінің ең біріншісі Алхамды екендігіне. Өйткені осы сүре туралы Алла Тағаланың сөзін келтіріп айтады. Егер бір пендесі Алла Тағалаға «Алхамдулиллахи Раббил Аламин» десе, Алла Тағала жауап айтады екен, «Мені пендем мақтады» дейді екен. «Ар-Рахманир-Рахим» десе, «Мені пендем ұлылады» дейді екен. «Мәлики Яумиддин» десе, «Пендем маған басын иді» дейді екен. «Ияка на'буду ва ияка настаин» десе, «Саған ғана құлшылық етеміз, саған ғана сүйенеміз» десе, бұл пендем мен екеуіміздің арамыздағы нәрсе дейді екен. «Ихдинас сиратал мустақим» «Бізді тура жолға баста» десе, «Раббым өз жайла айтты, сұрағаным берем» дейді екен. Сұрағаным берем. Сол үшін біздің қазақта біреуден бата сұрау деген сөз бар, дұрыс па? Бата. Бата деген сөз қайдан шыққан, нені береді ол? Білесіз ба? Бата дегені арабтың фатиха деген сөзі ол. Біздің қазекең ф деп айтпайды, соны б деген. Фатиха емес, бата бола салған сол. Неге екенін білесіз ба? Фатиха дегені бұл дұға. Егер бір кісі келіп сізге «Маған бата беріңіз» десе, қолыңызды жай Фатиха сүресін оқып берсеңіз, сол жетерлі болады. Өйткені бата дегеніміз сол Фатиха сүресі. Бастан аяқ қолды жайып оқысаңыз, сол Фатиха, сол бата болады. Бата дегеніміз ішіне бәрін қамтыған дейді ғой, иә. Фатиха сүресі ішіне бәрін қамтыған. «Ияка на'буду ва ияка настаин» «Саған ғана құлшылық етеміз, сенен ғана сұраймыз, немесе саған ғана сүйенеміз» дегені қалай? Құлшылық дейді. Білесіз ба, құлшылық деген ол намаз емес тек қана, ол ораза емес тек қана, ол бүкіл жасаған амалыңызды Алла үшін деп жасасаңыз, соның бәрі құлшылық болады. Бүкіл тіршілік бұл құлшылық, бауырлар. Өйткені адам бұл дүниеге құл болу үшін келді. Егер мысалы бір қолыңызда бір адам шай алып кеп берсе, мына шайды ішіңіз десе, сіз сол шайды қозғайтын нәрсе таппай қалтаңыздағы қалам сабыңызды алып қозғауыңызға бола ма? Негізі енді басқа нәрсе таппасаңыз болады енді. Бірақ сол қалам сап шай қозғайтын нәрсе ма? Немесе бір қарныңыз ашса салат жесеңіз бола ма сол қалам сабыңызбен? Үстік қой, тұмсық үстік. Кәдімгідей анау помидорды іліп аласыз, қиярды іліп аласыз, түсіп қалмайды, егер үстік болса. Жей аласыз негізі, жобасын келтірсеңіз. Бірақ бола ма сол нәрсе? Егер біреу көрсе күледі сізге, дұрыс па? Ей, ақымақ дейді. Ей, салат жейтін өзі шанышқы бар. Анау шайды қозғайтын қасық бар дейді. Ә, бәрекелді. Әр нәрсенің өзінің орны бар екен. Онда адамның да мына дүниеде орны бар. Адам бұл дүниеге атақ мансап дүние жинауға келген жоқ. Қазақта мақал бар. Кедейлік ер жігітке намыс емес деген мақал бар. Ер жігітке не нәрсе намыс, айтыңыздаршы? Арын сату намыс. Арын сату намыс. Екі сөйлесе намыс, бірақ кедей болса намыс емес. Бір ақын айтады, кедеймін деп жәннатқа кіргізбейді деп ойлама деген мағынадағы бір әдемі сөз бар. Бауырлар, кедей ма, бай ма, білімді ма, күшті ма, күші жоқ па,
денсаулығы жоқ па, денсаулығы көп па, ол туралы сұралмайды. Бірінші орында сол адам өзінің дүниеде орнын тапты ма, соны сұрайды. Абай атамыздың сөзі бар: сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан, дейді. Мынау дүниеге сен бір кірпішсің. Сол кірпіш өзінің орнын таппаса, ана жерде әншейін жатқан мусор болады ол. Қандай мықты кірпіш болса да. Көп адам оны тура мағынада түсінеді. Мына дүниеде өзіңнің мамандығыңды тапсаң, жан-жарыңды тапсаң, бала-шағалы болсаң, міне дүниені таптың, дейді. Бәрекелді, ойлайық енді. Енді ойлайықшы. Кішкентай философия дейді ғой бұл өмірде. Жасыңыз дейік 80-ге келді. Артыңызға бір қараңызшы. Бір қараңызшы. Бала-шағаңыз бар. Азды-көпті малыңыз бар. Келіншегіңіз әйтеуір бар, мақыл бар бола қойсын, жаныңызда жетікпеген кемпіріңіз бар, ағайын туысыңыз бар. Көп адамдар осы жерде әдемі сөз айтады. Жизнь удалась, дейді, орысша айтқанда, болды, өмірдің мәнін таптым ғой, жеттім ғой, дейді. Бірақ білесіз ба? Ол енді сол жерде бір айтылған әсем сөз шығар. Бірақ ол өзінің орнын тапқан жоқ. Адам бұл дүниеге құл болу үшін келді. Сол құлдықтың дәмін тату үшін келді. Оның дәмін татпаған адам ешқашан бұл дүниеде өзінің орнын таппайды. Қанша философтар бар. Дана дейсіз, данышпан дейсіз, бірақ өмірде өзінің орнын іздеп кетті. Мен кіммін, неге келдім, не ағып жүрмін, іздеп кетті, орнын таба алмады. Қанша батырлар бар, орнын таба алмады. Қанша ақындар бар, ғалымдар бар, орнын таба алмады. Бауырлар, біз бұл дүниеге құлшылық үшін келдік. Жалғыз бір Аллаға құл болу, соған ғана сүйену үшін келдік. Ихдина сиратал мустақим, бізді тура жолға сал, дейміз. Қандай жол ол? Қандай тура жол ол? Сиратал ладина анъамта алейхим, сен оларға өзіңнің нығметіңді төккен жол. Алланың нығметі қайсы? Қайсы ол Алланың нығметі? Иә, денсаулық нығмет, мол байлық нығмет, балашаға нығмет. Азды көпті өмір сүрдіңіз, ол да нығмет. Бірақ ше, пайғамбарымыз салласа нәмінен әдемі сөз бар. Міне қазір жігіттер отыр. Талмай, шаршамай дүние іздеумен әлек. Бірақ пайғамбарымыздың сөзі бар. Егер мынау дүние Алланың құзырында бір шыбынның қанатындай қадірлі болса, кәпір адам бір құлтымда су ішпес еді деген екен. Егер сол қадірлі болса, қадірі жоқ болғаннан кейін Құдайды танымайтын қанша адам белшесінен батып жүр дүниеге. Өйткені ол дүниенің Алланың алдында бір тиынға қадірі жоқ. Бір тиынға қадірі жоқ. Адам ол ақша табу үшін келмеді. Ертең өлгенде сол дүниеңізді алып кетпейсіз. Ешкімді анау жерлеген кезде жердің бетінде айырмашылық қылар бай мен кедейдің несі, қабыры. Бірден білесіз, кедей бешараның қабыры әшейін жай төмпешік, басында бір ағаш болды. Байдыкі үй, зәулім сарай, керек болса басында қарауыл тұрады, жанына свет өткізіп қояды. Сондайларды да көрдім мен. Иә, біреулер кәдімгі жанына шамшырақ алып келіп, электричествомен свет жандырып, жанына қарауыл қойып қойған, қарауылға ақша төлеп тұрады. Себебі ана жерге алтын күміс қойған, ананы ұрлап кетпес үшін. Бірақ бауырлар, ол жердің бетінде ғой, біз айырмашылық қыламыз. Жердің астында бәріміз бірдейміз. Қазақ атамыз оны баяғыда айтып қойған. Тірінің бәрі пілдей, өлінің бәрі бірдей, дейді. Айтып қойған баяғыда. Тірі кезде бәріміз піл болып жүреміз ғой. Ана ғай тоқтатса, атып түсем, сен мен кім екен білесің ба? Өтіріктеңші, піл
дейді, бәрі сол жерде, айтып бір жер тіреп тұр, анан тастап жіберейін дейді үстіне. Қай, мен анан тастап жіберсем үстіндегін езіп кетеді деп. Дүниенің бір шетін тіреп тұрым дейді. Жоқ, ол мына дүниеде ол, мына дүниенің есебі ғой. Анау кішкентай бу ғой ұрып тұрған басына. Кішкентай дүние ма, атақ па, мансап па, жаңа әлде бір жерде бір денсаулығы бар ма, жаңа бокс па, бір нәрседен бір жерде тіреп тұр да. Бірақ ол мына жерде, ана оның астын көрсеңіз, ананың астын көрсеңіз, мықты деген батырдың да, қорқақтың да моласы бірдей қазылады. Кәдімгі қарапайым төрт бұрыштық қазып, бір шетіне үйшік қылады, ақ матаға арзан Қытайдың бір ақ сұрыпына орайды да тастай салады болды. Ешкімді ше, ана Версачиден жасалған, Арманидан, Прадодан мына баулары келген бір арнайы кебінге кебін демейді. Жоқ. Ондай кебін жоқ. Кебін базардан сатып алып келеді. Метр 180 теңгеден. 20 метр сатып алып келеді де орайды да тастай салады. Болды. Бітті. Ана бетіне не салса да, ол салған бетінесе сізге бір тиынға пайдасы келмейді астында жатқан адамға. Бір тиынға пайдасы жоқ. Одан көрі сол үйге кеткен қаражатқа халыққа пайдалы нәрсе істеңіз. Ана кісінің артынан барып тұрсын. Жол салыңыз, көпір салыңыз. Ол қымбат болса, жетім жесірге беріңіз. Беріңіз. Ана кісінің артынан барады. Барады. Ал төбесіне жинап қойсаңыз, сол жерде қалады ол. Астына түспейді ол нәрсе. Қанша адамдарды көрдік? Қанша ірілерді көрдік. Мынау менің көкем, әкем, осы кісіге салайық деп бес этаж қылып тұрғызады ана күмбезді. Бір ауылдарда мешіт жоқ. Ана жерге бір мешіттің кірпіші жай ғана кетіп қала салады. Көрсеңіз. Сондағысы кімдікі, не істеп тұр ол десеңіз, сол жерде тұрады шаң басып. Сол жерде тұрады қар басып. Бірақ астындағыға ешқандай пайдасы жоқ. Біз нығмет берген дегенде Алла қандай нығмет берді білесіз ба? Жер бетіндегі ең үлкен мысалы нығмет ол иман бауырлар. Иман. Өйткені иман жәннәттің кілті. Мына дүниеде 100 жыл жасайсыз ба? Қанша жыл жасайсыз? Бәрі өтіп кетеді. Зыр етіп өтеді. Артыңызға қарап үлгересіз ба, жоқ ба? Бір Құдай біледі. Бірақ бұның бәрі өтіп кеткеннен кейін арғы дүние мәңгілік қой. Ар жақ шешет бәр нәрсені. Жәннат па, дозақ па? Міне, міне адамдар қандай қайғыда болады сол күні. Айша анамыз айтады. Пайғамбарымыз қиямет туралы айтып жатқан кезінде, сол қияметте адамдар тыр жалаңаш болып тұрады дегенде Айша анамыз айтады. Я Расулалла, адамдар тыр жалаңаш болып тұрады дегендігіңіз не? Еркек, әйел бәрі бір-біріне солай тыр жалаңаш болып тұрама дегенде, иә дейді. Ай, бұл қалай бұл дегенде, ол күні біреудің біреумен жұмысы болмайды дейді. Рас қой. Мысалы, көз алдыңызға келтіріңізші. Құдай сақтасын. Бір адам дейік дәрігерге кірді. Сөйтіп дәрігер қолына анализді берді да басын шайқады. Не болды деп еді? Төртінші дәрежелі рак. Біз емдей алмаймыз. Күніңіз қанша күн қағанда білмеймін. Қош сау болыңыз десе. Анау адам қандай халде болады? Көз алдыңызға келтіріңізші. Дүниеге қызыға ма? Алдына бір сұлу әйел келсе. Қойшы дейді, айналын, қоя тұршы, былай тұршы. Алдына баяғыда армандаған крутой машинасын алып келсе, ей мынау сен жақсы көретін Феррари ғой, мынау Феррари ең. Қоя тұршы дейді, тоқтай тұршы, тоқтай тұршы. Оның ойы басқа жақта. Қазір көзінің алдынан бүкіл өмірі өтіп жатыр оның. Зуылдап жатыр. Ол сізбенен, сіздің тіршілігіңізбенен шаруасы жоқ оның. Ол сіздің жаныңызда тұр деген аты болса, мынау денесі тұрған шығар. Бірақ ақылы ол жерде жоқ оның. Ол бүкіл өмірін көріп алып жатыр, тоймай. Анауше, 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 не істедім, не істедім, қайтемін, қалай? Ойлаңыз. Адамның алдына жан алатын періште көрінсе.
көзіңізге көрінсе, сөйтіп кеттік десе, қолыңда кел, болды уақытың бітті енді, жүр десе, сол адам не дейді? Тоқтай тұр, ана жерде биллиард соғып атыр едім, ана жерде бір шарымды соғып алайын дей ма? Жоқ. Әдемі бір тамақ жеп отыр едім, соны тауысып алайын дей ма? Жоқ. Күшті сериал көріп жатыр едім, анау қалай бітетінін көрейінші деп едім. Жоқ. Бәрі жоқ. Ол айтатын еді. Я Аллахым, саған бір рет болса да сәжде қылайшы, на басымды бір рет болса да тигізейінші деп алар еді. Өйткені сол басын тигізуменен сәждеге оның бүкіл күнәсі төгіліп түседі. Анадан жаңа туылғандай болады. Сол кезді аңсайды. Сол жерді іздейді. Нығмет бергендердің жолы дегені бұл, имандылардың жолы деген сөз бауырлар. Имандылардың жолы. Ол жол ауыр жол. Ол жол тола қиыншылық жол. Жәбірейіл алейхиссалам, енді көп сөз жібергеніме кешірім сұраймын. Жәбірейіл алейхиссаламға Алла Тағала айтады. Ей Жәбірейіл, мен жәннатты жараттым, көрші дейді. Мен дозақты жараттым, көрші дейді. Екеуін де көрші дейді. Екеуін көріп шығады. Не ойладың дегенде айтады. Ей Аллахым, сенің дозағыңа ешкім кірмейді. Сенің жәннатыңа бәрі кіргісі келеді, шыққысы келмейді дейді. Сонда Алла Тағала айтыпты. Ондай болса мен жәннаттың жолын кілең қиыншылыққа толтырам. Дозақтың жолын кілең рахатқа толтырам депті. Сөйтіп толтырып қойғаннан кейін енді көрші дейді. Сонда Жебірейіл жәннатты көріп, Раббым, мынау жәннатыңа ешкім түсе алмайтын шығар деген екен. Мынау жәннатыңа ешкім түсе алмайтын шығар дейді бауырлар. Бұл дүние сынақ. Бұл дүние сынақ. Сіз бен бізді әр түрлі нәрсемен сынайды. Сол сынақтан өткен адам өзінің орнын табады. Осы дүниедегі мәнін табады. Сирата ләдіна анамта алейхим ғойрил мағдуби алейхим аладдарин. Өте қысқартып айтып кетейінші. Бір уақыт болғанда тағы да айтып берермін жалғасын. Адасқандардың және ашуға қалғандардың, Алланың ашуына қалғандардың жолын емес, сенің өзің риза болып нығмет бергендердің жолын бер деді. Жоғарыда айттым ғой, Абай атамыздың теңеуі бар. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан деді. Білесіз ба? Ислам деген сөздің мағынасы, бойсыну деген сөз. Бойсыну, бағыну. Мұсылман деген сөздің мағынасы бағынушы деген сөзді береді. Ондай болса, егер ақылмен қарасаңыз, бұл дүниеде барлық нәрсе бағынады. Бір белгілі бір ереже бар бұл дүниеде. Сол ережеге бәрі бағынады, ол қараңызшы, күн өзінің белгілі бір уақытымен шығады, белгілі бір уақытымен батады. Ай өзінің траекториясынан қалай да шықпайды. Қай жұлдызды айтыңыз? Жаныңызда өсіп тұрған ағашты айтыңызшы, өзінің уақыты берілген сол кезде гүлдеп көктейді. Өзінің уақыты берілген сол кезде солады. Бұл барлық дүние белгілі бір ережеге бағынады. Ондай болса біліңіз, бұл дүниенің барлығы Аллаға бағынады. Оның бәрі мұсылман. Адамның өзі мұсылман, өзі кәпір болса да, Құдайға сенбесе де, ол мұсылман. Неге? Өйткені осы дүниенің заңымен жүреді. Құлағымен естеді, көзімен көреді, аяғымен жүреді, қолыменен ұстайды. Бір адам қарсылық қыла алмайды. Ей Құдай, сен мені көзімен көретін қылдың, мен көзіммен емес құлағыммен көрем дей алмайды ешкім. Бір адам да қарсы шыға алмайды. Бірақ адамға ақыл берді, сөйтіп сынақ берді. Егер адам сол ақылыменен Құдайын тапса, өзінің орнын табады. Іші де, сырты да бүкіл әлемге тең болады. Ал егер Құдайын танымаса ол адам, ол тіпті өзін танымаған, өзінен адасып жүрген адам болады. Сол үшін ол далада жатқан кірпіш болады.
Айтатын сөз әлбетте көп. Алланың бұл аяттары әрқайсына жекелеп, әрқайсына пайғамбардың сөзін, Құранның аяттарын келтіріп тоқтасаңыз, үлкен-үлкен байлықтар жатыр, бауырлар. Бірақ уақыттың тарлығынан, мына дүниенің осыншалықты тездігінен бір ғана қолымызды көтеріп айтатынбыз, «Я Аллахым, бізді тура жолыңа салып, өзің нығмет қылған, өзің нығметіңе бөлегендердің жолына сал, адастырғандардың, өзіңнің ашуыңа қалғандардың жолынан алып қал бізді», дейміз. «Я Аллахым, бізді өзіңнің тура жолынан адастырма, жүрегімізге сабырлық, жүрегімізге имандылық бер, бізді бізден қалған ұрпақты намазхан адамдардан қыла көр. Раббым, елімізге тыныштық, жұртымызға амандық бер. Елбасымызға, дін басымызға жақсылық бер. Жанына жақсыларды жолдас ет, жамандарды жанынан қашық ет. Я Аллахым, кімде кім елімізге, жерімізге, исламға, мұсылманға қандай да бір жамандық ойласа, сол жамандығын өз басына салғайсын. Және бізді одан аман есен алып қалғайсын. Я Аллахым, қол жайып отырғандардың бәрінің, үлкен де кіші де күнәлерінің бәрін кешіргейсін. Я Аллахым, қандай да күнә жасасақ, біз саған қарсылығымыздан, кәпірлігімізден, сені танымағандығымыздан емес, өзіміздің надандығымыздан, өзіміздің өзімізге залымдығымыздан жасадық. Я Аллахым, бүкіл барлық біліп білмеген, бізге берген, ата-анамызға берген, енді беретін барлық нығметіңе шүкір еттік. Я Аллахым, қандай да бір өзімізде, ағайын туыстарымызда дерт сырқат науқас болса, соларға шипа бергейсін. Дүниеден өткен мұсылмандар болса, осы қол жайып отырған адамдардың бәрінің жақындары, мұсылмандарды өзің жарылқағайсын. Жатқан жерлерін жайлы қыл, топырақтарын торқа қыл. Жандарына иманын серік қыл. Басында қиыншылық көріп жатқандары болса, сол қиыншылықтарына жеңілдік бер. Я Раббым Алла, мойындарымызда қандай да бір аманат, қиыншылық, қарыз-құрыздар, алашақ берешектеріміз болса, солардан құтылуды жеңілеткейсін. Дүниелік, ахиреттік қандай да тілектеріміз болса, соларды қабыл еткейсін. Аллахумма салли аля сайдина Мухаммадин фил ауалин, ва салли аля сайдина Мухаммадин фил ахирин, ва салли аля сайдина Мухаммадин фил малал аля иля яумидин, ва саллим таслима катира, адада ма ахата бихи илмук, ва хатта бихи каламук, ва ахсаху китабук, ва арда Аллахумма ан саадатина Аби Бакрин, ва Умар, ва Утман, ва Али, ва ани сахабати, ва ани табиина, ва табиихим би ихсанин иля яумиддин, би рахматика я рахмар рахимин. Нәскиге масих тарту, бауырлар, нәскиге масих тартуды мен айтып кеттім, бауырлар. Кеше үлкен мешітте айттым ғой, деймін, нәскиге масих мәселесін. Кеше ғана айттым. Сол үшін бауырлар, айтатыным, тақуалық етіңіздер, Құдайдан қорқыңыздар. Пайғамбарымыз айтты ғой нәски деп, бірақ ол нәски дегенде сіздің аяғыңыздағы нәски еместігі анық қой, бауырлар. Пайғамбардың заманында сіздің аяғыңыздағы нәски болған емес. Құдайдан қорқыңыздар, намаз сұралатын бірінші, ол үлкен ықтият болу керек, ол үлкен тақуалық ету керек. Сондықтан пайғамбарымыз мәсіге масих тартуға бұйырған. Нәскиге айтқан, бірақ ол нәски қандай екенін фиқ кітаптарынан оқып алмай, өзіңіз асығыстық жасамаңыз, өйткен намазыңызға, ақыретіңізге зиян болады. Намаз оқымайтын достарменен сөйлесуге бола ма? Бауырлар, намаз оқымайтын адамды енді жолдас тұтсаңыз болады, сырлас тұтуға болмайды. Сырлас тұтуға болмайды, өйткені сізді түсінбейді ол адам. Бір сиқыршы әрдайым, постоянно деген әрдайым ғой енді, сиқыр жасаса бір отбасына одан құтылу амалдары бар ма дейді. Одан құтылу амалдары, енді мен сізге тапсырма берер едім, сол үйінде азан айтсын. Бес уақыт намазға. Сосын лажы барынша дәретпен жүрсін. Дәреті бұзылса қайта-қайта тез дәрет алсын. Содан кейін тағы бір жеңіл тапсырма деп білсін. Күніне бір сағат отырып аятыл көрсе оқысын. Сағатқа оқысын. Бір сағатта 3 оқима, 300 оқима өзі біледі. Дүниеде өткен әулие шапағаты бола ма? Құран-ы Кәрімде Алла Тағала «Ла яшфау индаху илля би изних» деп айтады. Қиямет күнінің егесі өзі рұқсат берсе, пайғамбарлар, шыншылдар, әділ патшалар, Құран жаттағандар, жанын Алланың жолында қиғандар,
Аллаға жақын болған әулелер шапағат қылады. Оған пайғамбарымыздың көптеген хадистері дәлел. Сондықтан бірақ бұның бәрі Алланың рұқсатымен болады. Алла өзі қалағанына шапағат бергіздіреді. Тасауфтың мағынасы не? Қазір кезде ұстаудың қажеттілігі бар ма? Тасауф дегеніміз, бауырлар, сопылық деген сөз. Дінде үш үлкен ұстын бар дейді бір кісілер. Біріншісі иман, екіншісі ислам, үшіншісі ихсан дейді. Ислам дегеніміз сол үлкен исламның бес парызы, иман дегеніміз сол иманның ішіндегі алты немесе жеті парыз. Соның бәрін орындағаннан кейін адам баласы кейде намазының дәмін білмейді, оразасының дәмін білмейді, дұға қылғанда көзіне жас алмайды, Құран естігенде жүрегі дірілдемейді. Бұның бәрі неден десе, оның бәрі ихсанды білмегеннен. Сол ихсан ғылымын зерттейтін ғылым тасауф деп аталынады, сопылық. Негізі оны үйреніп, соны әдебін, жүрегін тазаламаса болмайды. Құран-ы Кәрімде Алла Тағала айтады: «Қад афлаха ман заккаха ва қад хаба ман дассаха». Расында да нәпсісін тазалаған адам жақсылыққа жетеді. Нәпсісін хаба ман дассаха, кірлеткен адам басына қайғы алып келеді деген сөз бар. Нәпсіні тазалау осы ихсан бабы тасауф тексеретін білім. Бірақ оны ұстанғандардың көпшілігі қате ұстанады. Себебі ақида, фиқ үлкен заң, екі үлкен жол, сол екі жолдан аттап кетуге болмайды. Алла тозақты аяқпен басады дейді, ол қалай дейді. Бұл үлкен мәселе, бауырлар. Құранда қалай айтты, солай иман келтіруіміз керек. Алла Тағалаға дене мүше беруге болмайды, Алла Тағалаға шегера беруге болмайды. Оны Абай атамызда, оны Машхур Жүсіп атамызда айтып кеткен: Аллаға мекен беруге, шегара беруге, дене мүше беруге болмайды. Өзі қалағанынша, өзі мысалы Алла Тағаланың риджлун деген сипаты бар деп сенеміз, сақун деген сипаты бар деп сенеміз, айнун деген сипаты бар деп сенеміз. Сондықтан бұл Алла Тағаланың Құранда айтылған барлық сипатына сенеміз және мойындаймыз. Барлық кісілерді дінге шақыруға біздің парызымыз ба? Негізі өзіңіз намаз оқығаннан кейін пайғамбарымызда әдемі сөз бар: өзіңе жақсы көрген нәрсені өзгеге де жақсы көр дейді. Сондықтан шамаңыз жеткенше, енді керемет уағызшы болып кеттемейім, шамаңыз жеткенше әйтеуір өзіңіздің көріп атқан жақсылығыңызды жұртқа да түсіндіріп, соны жақсылыққа қарай тарту, мына мешітімізге алып келу міндетіңіз болып табылады. Білім үйретпейсіз ғой, біліміңіз жоқ болғаннан кейін ол жерде имамға алып келіп табыстасаңыз, немесе білімі бар адамға алып келіп жол көрсетсеңіз өте үлкен нәрсе болады. Дәджал бар ма дейді. Дәджал деген туралы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямда сахих хадис келген. Бізде қазақшада оны тажал деп те айтады. Пайғамбарымыз айтады, қияметке дейін 50 адам дәжал болып келеді, оның барлығы мен пайғамбармын деп келеді. Және қияметке жақын үлкен дәджал шығады, ол жаңа пайғамбармын демейді, бірден мен құдаймын деп айтады екен дейді. Міне сол күннің енді ауыртпашылығынан өзі сақтасын, кімде кім Кахф сүресін оқып жүрсе, оған амал қып жүрсе, Алла Тағала оны соның жамандығынан сақтайды дейді. Ол дүниеде қазір бар ма дегенге талас бар. Пайғамбарымызда Сахи Бұхарида келген хадистер бар, дегенмен ол көп мағыналы болғаннан кейін ешкім ол жерде кесіп айта алмайды. Қазіргі кезде ол тірі ма, тірі емес па? Қияметте көреміз ба Алланың жүзін дейді. Хадис бар ма дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямда әлбетте хадис бар. Жаңалдегі Алланың сұхбатында болатынымызға бірнеше хадистер бар. Құран-ы Кәрімде әдемі аят бар: «Сәләмун қаулам мин раббир рахим» деген аят бар. Сонда соны тәпсірлеген тәпсіршілеріміз айтады: жәннатта барлық адамдар өз рахатын алып отырған кезінде Алла Тағала өзінің пердесін ашып жіберіп, сіздерге менен амандық болсын деп Алла өзі жүзін көрсетеді. Сол жүзіне қараған адамдар жәннаттың нығметінің біреуіне де қарамай қалады деген сөз бар. Алланың құзырында, Алланың сұхбатында жәннаттағы адамдар күніне екі рет болады дегенде хадис бар. Ал енді жүзін, имам Абу Ханифаның сізбен бізге түсіндірген кітабында біз білгеніміздей 14 күндік айды ашық аспанды түнде тұрып, бұлтсыз түні
жарқырап тұрған айды қалай көресіз, Алла Тағаланы солай көресіз деген имамымыз. Намазда сап түзегенде бір сызықтың бойына, аяқтың ұшына қараймыз ба дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан риуаят етілгенде, «Рассу суфуфакум, саптарыңызды түзеңіздер, бәйнәл мәнәкиби вәл ақоб» дейді, иықтарыңызды және жаңалдегі өкшелеріңізді түзеңіздер дейді. Сол үшін кейбір ғалымдар аяқтың ұшын емес, аяқтың арт жағын түзеңіздер деп те айтатыны бар. Бірақ енді ол адамдар бәрі арт қарап тұрып арт жағын түзеуі қиын. Негізі сапты көбінесе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әскер тұрғызған кезінде аяғының ұшына түзеткен. Пайғамбарымыздың өзінің амалдарына қарағанда да адамдарды аяғының ұшына қарай түзеткендігі бар. Осы хадистерге қарай біздің білетініміз сол аяқтың ұшына қарай түзеледі деп айтылады. Негізі ол жаңалдегі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның я сап түзеуінің өте маңыздылығы зор. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам ол жай ғана амал емес, бәлки мұсылманның бірлігін білдіретін амал болғаннан кейін, тіпті кейбір кездерде қисық болған сапқа Алла Тағала қарамайды деген де сөз бар. Сол үшін саптың түзеулігіне көңіл бөлуіміз керек болады. Ол намазды бұзбайды. Сап қисайып кетсе немесе қисық болып, бірақ намаздың нұқсандығы болады. Әйел адамға сол айлық қонақ келіп жатқанда мешітке келіп сабақ алуына бола ма? Ғұсыл құйынбаған адам және сол етек кір келген немесе бала босанғаннан кейін келген жаңалдегі қонағы бар адамдар мешітке кіре алмайды. Ол кісілер сабаққа енді үзір сұраса, бірақ енді сабақ оқиым десе ішінен жаттауына болады. Бірақ енді негізі сол жерде үзіліс жасағаны жақсы. Тек мұғалім адамға сондай бір жеңілдіктер береді. Ол кісі мешітке кірмейді, бірақ басқа жерде сабақ берсе, Құранды айтқан кезінде буын-буын қылып айтқаны дұрыс, бүтін қылып оқығаны дұрыс емес деген ғалымдарымыздың фатвалары да бар. Қонаққа барғанда тамаққа күмән болса не істеу керек дейді. Күмән емес нәрсені жеңіз. Су бар, шай бар, басқа бар. Ал егер алдын ала күмәнданып қойсаңыз, мүлде бармаңыз. Намаз қалдырып кеткен адам діннен шыға ма? Намазды қалдыру мәселесі өте үлкен. Егер бір адам шынымен ақ намазды парыз емес, мен мойындамаймын, бұл болмағыр нәрсе, немесе Мұхаммедтің астағфирулла ойлап таубаған нәрсесі дейтін болса, ол анық діннен шығады, ол мұсылман болмайды. Оны мұсылман деп атамаймыз, оған жаназа өтпейді, оған ешқандай Құранда еш нәрсе де жұқпайды. Бірақ егер намазды мойындаймын, бар, иә, дегенменен енді мен жалқаумын десе, жалқау екіге бөлінеді. Егер бірде оқып, бірде оқи алмай, солай енді бір күннің намазын ақсатып жүрген жалқау болса, ол кісіге негізі зәжір, яғни бір кішкентай жазалар қолданып, сәл енді әдептілік сақтауға бұйырылады. Немесе қарапайым айтқан кезінде ол кісі бәрібір мұсылман ғой. Негізі бірақ ол кісіге көп уағыз айтылып, бірақ ол кісі діннен шықты деген сөз айтылмайды. Ал егер жалқау адам әр дайым намазын тастап қоятын адам болатын болса, оған күмән бар, ғалымдарымыз оның жүрегінде кәпірлік бар дегенде сөздер келтіреді. Сондықтан сол күпірліктен таза болу үшін адам баласы, мұсылман адам намаз оқу керек. Мысалы, бір адам шофер болса, мен шофермін деп, бірақ ешқандай машина айдамаса, оның шофер екенін қайдан білесіз? Сол сияқты бір адам мен мұсылманмын десе, ол адам намаз оқып, ораза тұтқаны абзал болады. Бірақ біз намаз оқымағанды кәпір деп айтпаймыз. Өйткені оның ішінде қандай себептер бар, не бар, қалай бар білмейміз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам мутаватир хадис бар. Ол хадисте Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтады, кімде кімнің ақырғы сөзі «Ла иллаһа илляллах Мұхаммад расулуллах» болса, ол жәннатқа кіреді дейді. Мүмкін ол күндердің күні жәннатқа кіретін амал жасар деген үмітпенен ол кісіге жеңілдікпен, жұмсақтықпен қараймыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға келген көп жаңағы тәлімдер бар. Сол тәлімнің біреуі Мұса пайғамбарды Фирғаунға, кәпірдің патшасына жіберіп атқан кезінде, сондай залым патшаға жіберіп тұрған кезінде де «Қулу ләху қаулаллайина» деген бұйрық бар. Оған жұмсақ сөз айтыңдар деген
бұйрығы бар. Сондықтан тіпті кәпірдің, залымның өзіне жұмсақ айтқанда, біз күнәһар адамға міндетті түрде жұмсақ сөзді, жұмсақ мінезді болып, оны жақсылыққа тартуымыз міндет болады. Суға батып кеткен кісінің жағдайы қалай болады, және әке-шешесіне не айта аласыз? Енді әке-шешесіне көңіл айту өте ұзақ болар деп ойлаймын. Бірақ менің оның үкімі шариғаттағы, суға батып кетіп денесі табылса, оған екі үкім. Біріншісі, егер денесі бұзылып кетпеген болса, жаназа шығады. Егер дене ісініп бұзылып кеткен болса, жаназа шықпайды. Сол күйі, мысалы, енді бір кебінге оралып, сол оқысыны жерлейміз. Содан кейін, сол жерлегеннен кейін айтыр, садақа беріп, басқалай айтыр, сол кісінің жеңілдігін берсін деп, бір қандайда жақсы амалдар жасасаңыз болады. Ал бірақ, егер ол кісінің денесі табылмаса, кейбір анау білгіш молдалар сияқты адамдардың бәрін жинап барып, судың басына барып, жаназа оқылмайды. Бәлки, дене табылмағаннан кейін оны күтіледі, анық табылмай соғуға кеткендігін анықтап іздейді, оған қарина керек. Мүмкін киімі табылар, мүмкін қайығы табылар, мүмкін басқасы табылып, дәлелменен анық осы судан шыққан жоқ, ол кісі осы ішінде қалды деген дәлел болса, дене табылмағаннан кейін ханафи мазхабында ғайып жаназа намазы оқылмайды. Бәлки, жақсы қайырлы дұға қылады. Жаназа намазы ол дұға. Оның ешқандай нәрсесі жоқ. Біреулер дәлел айтуы мүмкін. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям міне Наджашиға Негус, Эфиопияның Негусы, патшасы өлген кезінде ғайып жаназа оқыды ғой. Неге біз енді өзі денесі жоқ болса да сыртынан ғайып жаназа оқымаймыз десе, ол пайғамбарымыз бұрын жасаған амалы. Кейін жасаған амалдарын қарасаңыз, мысалы, Ухуд соғысы, басқа соғыстарда көзінің алдында өлгендерге жаназа оқыды, ал басқа жерлерде қайтыс болған сахабаларға, басқа жерде жаназасын оқи алмаған дәрежеде бір жерлерде қайтпай қалған кісілерге ол кісі артынан тұрып жаназа оқылмады. Сондықтан ғайып жаназасы оқылмайтындығына пайғамбарымыздың кейінгі амалы дәлел болады. Жаназа намазы оқылмай жерленген мәйітті жаназасы оқылама. Оған да үкім бар. Ол кісінің денесі егер бұзылып кеткен болса, ісініп, тафассаха бөлініп кеткен жағдай болатын болса, оған жаназа шықпайды. Ал егер жақын арада осы әлі бір салқын жерлерде жерленіп денесі бұзылмады деген анық дәлел болатын болса, қазып алу міндет емес, басына барып оқысаңыз да болады. Қазып алып оқысаңыз да екеуі де хал жағдайыңызға қарай болады. Жаназаны тура қабірстанда оқи бересіз. Қабірстанда жаназадан басқа намаз оқылмайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сөзіне қарай. Сондықтан тек ал жаназа оқылатын себебі, жаназа ол аты намаз болғанменен оның заты не? Дұға. Ол жерде ешкім руку қылмайды, ешкім сәжде қылмайды, бұл дұға. Сондықтан жаназа намазы қабірстанда да оқыла береді. Түсінікті шығар. Субханакаллаһумма ва бихамдика, астағфируку ва тубу илейк. Рахмет тыңдағандарыңызға.